Қостанай қаласында кәсіпкерлер білім бөлімінің іс-әрекетін заңсыз деп санап, прокуратураға шағымданды. Білім беру ұйымдарын тамақпен қамтитын кәсіпкерлердің келісім шартын салалық бөлім басшылығы небәрі 2 айға ұзартқан. Талапқа сәйкес кәсіпкерлердің келісім шарты 2 жылға ұзартуға құқығы бар еді. Қалалық білім бөлімі басшылығы неліктен мұндай қатал шешім шығарды? Бұл қаншалықты заңды? Толығырақ өңірдегі тілшіміз тарқатады. Қостанай қаласындағы мектеп пен бала бақшалардағы асханаларды тамақпен қамтумен 10 шақты кәсіпорын айналысады. Солардың білім бөлімімен жасаған келісім шарттарының мерзімі 31 желтоқсанда аяқталды. Заң бойынша бұл келісімді 2 жылға дейін создыруға болады, бірақ білім басшылығы олардың көбісіне мұндай мүмкіндік бермеген. В декабре была проведена проверка СЭС областной совместно с прокуратурой. Желтоқсан айында санэпидемиологтар мен прокуратура бірігіп тексер жүргізіп, шек таяқшаларын тапты. Сондықтан біз жеткізіп берушілермен келісім шарты 2 айға ғана ұзартып, мемлекеттік бақылау жариялауды ұйғардық. Сыбайлас жемқорлық туралы заңның талабын бұзбау үшін осындай қадам жасадық. Алайда прокуратура асханаларды тексергенмен олар әлі күнге ешқандай қорытынды жасамады, яғни заң бұзылушылық болды деуге негіз жоқ. Мы проводили проверку в общем. По всем школам комплексную. Біз жүргізген кешенді тексеріс 18-ші қаңтарда аяқталды. Алайда біз әлі қадағалау актісін жариялаған жоқпыз. Сондықтан бұл тексеріске орай мемлекеттік байқау жариялау негізсіз. Қазір осы мемлекеттік байқауды жариялау заңдылығы туралы сараптама жүргіземіз. Біздің ойымызша келісім шарттарды ұзарту керек. Бір қызығы, білім бөлімі мемлекеттік байқау жариялау үшін оқу-ағарту министрлігінің 598-ші ережесіне сүйіндік дейді. Алайда осы министрліктің өзі қостанайлық білім бөлімінің бұл әрекетіне алаңдаушылық білдіріп отыр. Мұның арты сот қоласып, тамақ сапасы түсіп кетеді деп ескерткен. Сам Господь Бог только спустился и сказал. Білім министрлігі өз ұстанымын жазбашада ауызшада білдірді. Тағы не қажет? Енді бір құдай келіп түсіндіруі тиіс пе? Бұл шын мәнінде шектен шыққандық. Бұл жай ғана кәсіпкерлікке қойған кедергі емес, тосқауыл қою дер едім. Республикалық бөлшек сауда және қоғамдық тамақтану қауымдастығы прокуратураға шағым жазды. Бұл дауға құзырлы орган нүкте қоюы тиіс. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанай.